Қоянның жанына жақындамақ болсаңыз, оның бірден үркіп қашып кететініне куә боласыз. Тіпті олар жерден басын алмай қоректеніп жатқанның өзінде сыртқы жаулардың жақындауын тез сезеді. Себебі оның ұзын құлақтары өзіне төнген қауіпті алдын ала естірту үшін жаратылған. Ересек қояндар бір рет секірген кезде 50-70 сантиметр қашықтыққа жете алады. Қоянның артқы табандары алдыңғысынан қарағанда ұзын әрі мықтырақ. Осы артықшылығының арқасында қояндар сағатына 60-70 шақырымды жүгіріп өте алады. Тіпті қоян орташа жылдамдықпен жүріп отырған автокөліктен де озып кетуі мүмкін. Кез келген қоян бұл мүмкіндікке ие. Алла Тағала оларды жануарларының қорғана алу үшін жылдам жүгіретін етіп жаратты. Сонымен қатар сабырды өте жақсы көретін қоянның үздіксіз өсіп отыратын алдыңғы екі тісі де арнайы сабырды жақсы кеміру үшін жаратылған. Және сол үлгілерде өмір сүретін қояндардың түсі қыс кезінде ақ түске ауысады. Себебі қардың үстінде елеусіз болып өзіне төнетін қауіптен қорғану үшін. Көріп отырғанымыздай әрбір жануарлардың өзіне тән ерекшелігі өмір сүруіне қолайлы етіп жаратылуы кездейсоқ емес. Бәрінде жаратушы бір Алла бар. Алланың осынша нығметін көріп мадақтану мүмкін бе?